Bismillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum, kürmette Şapağat Podcast kuruşlar. Bugün bizde tağda bir jana takırıp, bugün bizde konakta osa Şapağat Qoğamdı Qorunun teologi, ustaz, imam, Şükrüddin Temirkul ulu. Esselamu aleykum, hoş geldiniz. Ve aleykum esselam, rahmatullah, hoş gördük. Şükür ustaz. Şükür Allah, jaksa. Jumıstar, utpası. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Жақсы жатырмыз. Қош келдіңіз. Енді бүгінгі біздің тақырып осы қоғамдағы өзекті тақырыптардың бірі. Біз білеміз, жалпы шариғатта ғалымдар өмірді, жалпы өмір дейміз, әлем дейміз, беске бөлген. Ол жаңағыдай әкенің бойындағы өмір дейді, ананың бойындағы өмір, одан кейін мына өмір, одан кейін жаңа барзақ, сосын ақырет күні. Bugün de endi bizde jalpı aktualdı olgan taqırıp ol barzaq alemi. Bu barzaq alemi turalı endi talastar köp. Sol barzaq aleminden bastayık, jalpı sol turalı ma'lumat berseniz. Birinciden endi bu barzaq alemin qabr alemi, qazaqça qabr alemi deyit, biraq barzaq alemi deyit. Ölgenden keyin adam balası жан тапсырғаннан кейін сол қабір әлемінде мүнкір нәкірден келіп сұрақ қоятындығы салих құл болатын болса сол сұрақтан жеңіл өтіп иманды құлдардың жаңағы жауап беру арқылы рахатта болатындығы жайында және егер дінге сенбеген Аллаға сенбеген кәпір болатын болса азапта болатындығы бұл тақырыпта Әлісүнна уәл жамааттың бүкіл ақида кітаптарында айтылған қабір азабы хақ қабірдің нығметі хақ қабырдағы жағдайлар дүниеден өткен соң рух пен тәнге бірге болады деген әхлі сүннет өл жамағат. Енді сол қабір әлемінде жанның шыққаннан кейінгі ары қарай қандай күйлер болатындығы жайында бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Құран аяттарынан хабарлар келген. Енді әхлі сүннет өл жамағаттың жалпы көзқарасын біз көпшілік жамағат біледі. Енді осы тұста мына уахабизм ағымы бар ғой жалпы әруақ десе шошитын рухтар десе ширкке шығаратын жалпы қайтыс болған ата бабаларына құрмет көрсетпейтін топ бар теріс діни ағым бұл уахабизм ағымы осы уахабизм ағымының негізгі ғалымдарының мойындаған кітаптарымен сол нәрселерді бұйыртса түсіндіруімізге отыр яғни олардың кітаптарында не айтқан мысалы үшін айтатын болсақ Ибн Қайым Әл-Джаузия деген үлкен ғұлама өткен. Бұл кісі Ибн Таймия рахималлаһтың шәкірті. Бұл кісі 13-ші ғасырларда өмір сүрген кісі. Қазіргі саудиялық уахабизм бағытындағы шейхтарының барлығын бір ауыздан мойындайтын тұлға Ибн Қайым Әл-Джаузия. Сол кісінің рух деген кітабы бар. Жалпы бұл рух сыр әлемі ғайып әлем көп ғалымдар қалам тарта бермеген тақырып бір жылы немен түсіндіріп жаба салған тақырып бірақ осы аталған кісілер осы әлемге жаңа аятпен хадиспен түсіндіргісі келеді кітап жазып еңбек қалдырған сол кісі жайында 20-шы ғасырда өмір сүрген ибн қайым әл-джаузия жайында сұралған кезде осы 20-шы ғасырда өмір сүрген ибн баз рахимолла салих фаузан сынды шейх хусеймин сынды уахабизмнің үлкен тұлғаларының тіпті ютубта аудио видео записьтері де бар рух кітабы жайында не айтасыз ибн қайым әл-джаузияның деген кезде ол кісі айтады ибн қайым әл-джаузияны бірінші мақтайды ол ибн таймия рахмаллаһтың шәкірті тақуа өте мықты дінді ұстанған дінге үлесін қосқан мықты ғалым деп сосын кейін жаңағы кітабын айтады да ол кітапта ғаріп мәселелері қозғалған ғаріп дегеніміз тылсым деп айтсақ та болады түсінсеңдер оқыңдар түсінбесеңдер мән бермеңдер дейді ешбір шейхі осы ютуб желісінде жүрген ғалымдарының бұл бидғат бұл ғалым адам баласы қателеседі иә бұл да қателесіпті деген сөзді айтпаған керісінше мойындаған ғалым ретінде кітабында өзінде мойындайды бұл кітапты мойындайды өйткені үлкен ғалым енді бұл ғалымдарды жалпы әхлі сүнне уәл жамағатта ибн таймия рахмалла ибн қайым әл-джаузия рахмаллаһтың ақида саласында сенім тұрғысынан талақ мәселесінде және уәсила мәселесінде мойындалмайтын кейбір нәрселері бар әхлі сүннеттің сыртына шыққан бірақ басқа ғылыми тұстарында ғалым ретінде мойындалады бұл кісілер шиғаға қарсы сол заманда
діндегі жаңа түрлі ағымдарға қарсы қызмет жасаған мойындайды әхлі сүннетке жағын. Енді осы кітапта мысалға ең бірінші қозғайтын тақырыбы осы кісінің мына нәрсені айтады. Уахия хал тағриф ламуат зияратул ахья ва саламихим ам. Мысалға мәйіттер өлілер өзіне зияраттап келген кісілерді таниды ма? Және олардың сәлемін бұл енді естиді ма дейді. Бұл сұраққа қазір келеміз. Біз жалпы толық түсіндік жаңағыдай барзақ әлемі және кітаппен таныстық. Біз қай кітаппен бүгін сөйлейтін болатынымызды. Екінші кітап бар, оны да айта кетейін. Оны екінші кітап, мысалы, Мұхаммед ибн Абдул-Вахабтың өзінің кітабы. Вахабизм ағымының негізін құрушы. Ол кісінің Ахкамут Таманни аль-Маута деген кітабы бар. Өлім тілеудің үкімдері деген кітап. 100 бетте тұрады. Сол кітаппен де түсіндіріп өтетін боламыз Құдай қаласа. Қоса, аха. Бұл жерде оларға реклама емес, енді Алла сақтасын, реклама емес. Олардың менің айтқым келіп отқан нәрсе қазақ халқындағы әруақ түсінігіндегі шариғатқа сай келетін және уахабилер қанша жек көрсе де өздерінің шейхтары мойындаған тақырыптар ретінде түсіндіргім келіп отыр. Яғни бұл тақырып бар деген сөз ғой, бұл. Иә, бар бұл. Жақсы көр, жаман көр. Бұл бар. Иә. Сол нәрсе. Бәрекелді. Енді екінші сұрақ, шүкір ұстаз. Не келейік? Рухтар әлеміне келеміз бе? Иә, рухтар әлемін. Иә. Соны талқылайық. Бұл да бір енді біздің қоғамда бір үлкен не ғой. Енді таласқа. Трендовый не ғой, сөз. Иә. Рухтар естей ма, рухтар келе ма, рухтар келмей ма деген. Сол рухтар туралы түсіндірсеңіз. Жалпы рухтар әлемі, барзақ әлемі, ең бірінші біз мынаны білуіміз керек. Адам баласының рухын Алла Тағала бастауы бар мәңгілік қылып жаратқан. Яғни бастауы бар рухтар әлемінде біз жаратылдық. Ол жайында Құран Кәрімде Ағраф сүресінің 172-ші аятында айтады. Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, сол уақытта Раббың адам балаларының белдерінен нәсілдерін алды да өздеріне куә етіп, мен сендердің Раббыларың емеспін бе дегенде олар әрине куәміз деген. Қиямет күні бұдан хабарымыз жоқ демеңдер деген. Яғни әлясту би раббикум. Әл-Мисақтан бері мұсылманбыз дейміз ғой. Сол Әл-Мисақ уәде алынған уақыт. Бүкіл әлемді жаратпастан бұрын адам баласы ешқашан өлмейді. Адам баласының рухын жаратып, рухын жаратып, ол дүниеге әлі келе ма, келмей ма, бүкіл келіп кеткен барлық адам баласының рухын жаратып, Алла Тағала уәде алған рухтар әлемінде. Сол уәдеңде тұрыңдар дейді. Әл-Мисақтан бері мұсылманмын деген сөз сол. Әл-Мисақ бұл не уәде берген уақыт. Сол бастауы және бұның соңы жоқ. Тек белгілі бір неге ауысып отырады адамның рух. Мына сынақ өмірге ол әлемнен мына сынақ өмірге Алла Тағаланың қалауымен, оның жазған тағдырымен мұсылман ұрпақты, мұсылман адамдардың баласы болып келе ме, әлде қай ұлттан келеді, қай ғасыр, қай уақытта дүниеге келеді, бәрі Алланың қойған тағдырыменен сол біртіндеп дүниеге келеді де осы сынақ әлемінен өтеді. Алланың сынақ әлемінен. Бұл екінші қадамы. Яғни бұл әлем бір сүзгі болып тұр ғой. Иә, бұл әлем сол адам баласының жаңа бастауы бар мәңгілік рухтың осы әлемдегі сынақ әлемінен дұрыс өтуі арқылы ары қарай дүниеден өткен соң мәңгілік әлеміндегі рухтың бақытқа жетуі немесе бақытсыз болуын таңдап алатын осы әлем сынақ әлемі. Осы әлемнен кейін ары қарай сапары жалғасады, бұл әлемнен өтіп несейді қабір әлеміне барады, барзақ әлемі. Барзақ әлемі, яғни барзақ деген сөздің өзі бір тосқауыл деген мағынаны білдіреді, қабір әлеміне барады. Қабір әлемінен кейін қиямет қайым басталып, есеп, таразы, мизан, ары қарай мәңгілік жәннат, мәңгілік тозақ деген сияқты кете береді. Енді осы қабір әлемінде, осы дүниеде келген кісілерді мысалға ғалымдарымыз көбінесе мынандай мысалдарды береді. Енді бұл жерде жоғарыда айтқанымыз сияқты, мысалға Ахкамул Маута, Ахкамут Таманни аль-Маута жаңа Абдул-Вахабтың кітабында мынандай мәтін келтіреді 60-шы бетінде. Хадис келтіреді. Инна масалул муъминин фид дунья камасалил жанин фи батни уммихи. Шын мәнінде муъминнің дейді мысалы дейді. Ол анасының қарнында, жатырында жатқан сияқты дейді. Муъминнің осы дүниеде мысалы дейді. Иза хараджа мин батниха бака аля мухриджихи, хатта иза раал дуа ва радаа лам юхиб ан ярджа иля маканихи. Қашанға дейін
Ол ананың ішінде жатқан сәби сияқты дейді мына дүние мұсылман үшін. Өйткені ананың ішінде жатқан сәби дүниеге келген кезде жылайды дейді. Не үшін жылайды? Өйткені ол кіндіктен тамақтанып, рахат жерде бір қиындықсыз тамақ көріп, рахаттанып жатыр еді дейді. Бірақ мына дүниеге келген кезде сол қиындықтан түстім ба деп қайғырып жылайды, бірақ жарықты көреді. Сосын кейін анасының сүтін емі арқылы мына дүниеден ләззат ала бастайды дейді. Сосын соны көрген соң дәмін баяғы жатырға не істемейді, қайта барғысы келмейді, ананың ішіне қайта барғысы келмейді дейді. Өйткені сүттің дәмін көрді, мына дүниенің қызығын көріп отыр. فَإِذَا أَقْضَى إِلَى رَبِّهِ لَمْ يُحِبْ أَنْ يَرْجِعَ إِلَى الدُّنْيَا كَمَا لَا يُحِبُّ الْجَنِينُ أَنْ يَرْجِعَ إِلَى بَطْنِ أُمِّهِ. Бұл хадисте айтып жатыр, яғни сол сияқты мұсылман адам дүниеден өткен кезде, дүниеден өтпей жатып, яғни өлім келмей жатып, қорқынышы, уайымы болады, бірақ иманның мықтылығы мен амалының күштілігі менен ана дүниеге барған кезде жаңағы сәби сияқты болады дейді. Сол дүниенің Алланың берген қабірдегі нығметтерін көру арқылы, дәмін тату арқылы мына әлемге қайта келгісі келмей қалады дейді. Яғни сәби адамның ішінде жатыр ғой, ананың ішінде. Дүниеге келген кезде сол іште жатқан орнынан айырылған үшін жылайды. Рахат, кіндіктен тамақ өмірдің ләззатын көреді дейсіз. Мына жаққа келген кезде жаңағы жарықты көреді, сүттің дәмін көру арқылы ар жаққа уже барғысы келмейді. Сол сияқты мұсылман мүминнің мысалын сондай дейді пайғамбарымыз. Мына дүниеден өткен кезде арғы дүниеде оның иманның күштілігі мен амал Алланың мейіріменен сол қабір барзақ әлеміндегі нығметтерді көрген соң мына дүниеге қайта келгісі келмейді деген бұл хадис әхлі сүнне уәл жамаат үнемі айтады. Бұны тіпті жаңағы Абдул-Ваххабтың өзінің кітабында осы нәрсені жазып отыр, осы нәрсені не істеп түсіндіріп отыр. Енді бұл дүниеден, бұл дүние сынақ әлемі деп айттық, мысалдар бердік, адамның рухының мәңгілік екендігін айттық. Бұл жайында біздің ата бабаларымыз, қазақ халқы мыңдаған жылдан бері ислам дінін ұстанып келе жатыр. Мысалы Абай атамыздың сөзі бар, өлсе өлер табиғат адам өлмес, бірақ та бұл жалған күліп ойнап қайта келмес, менімен менікінен айырылғанын өлді деп ат қойыпты өңшең білмес дейді. Абай атамыз ислам дінін керемет ұстанған біздің аталарымыз осы өлең шумағынан анық көрісі түсіндіріп жатыр. Өлсе өлер табиғат адам өлмейді дейді, бірақ мына жалған дүние әлемі қайта күліп ойнап келмейді дейді. Менімен менікінен айырылғанын, яғни мен деп айтып тұрғаны бұл рух, менікі, мен бұл жисім дене, менікі деп айтып тұрған ол рух дейді. Менімен менікінен айырылғанына өлді деп ат қойыпты өңшең білмес дейді. Өлді деп ат қойыпты дейді. Адамның рухы өлмейді деп жатыр. Неге Абай атамыз бұл жерде мен менікі деген сөзді қолданып отыр? Өйткені кез келген адамға мысалы мына телефон кімдікі десе, маған менікі деп айтамын. Бұл зат менің денемнен сыртындағы зат. Бірақ мына қол кімдікі десе, мен тағы да менікі деймін. Көзі кімдікі десе, менмін деп айта алмаймын бұны. Бұның барлығы менікі. Сол менікі деп айтқызып тұрған іштегі мен ол рух дейді, ол мәңгілік дейді. Сол себепті адамның жаны мәңгілік, рухы мәңгілік болады. Дене мен, яғни жисім мен рухтан тұрады. Бұл өмірден өткен кезде сол денені тастап рухтың сапары басталады. Енді осы адам қайтыс болғаннан кейін, бұны барша жамағат білет, сұрақ жауап болатындығы, жаңағы аспандарға көтеріліп Алланың мейіріміне қауышатындығы, күнәһар болса, кәпір болса, керісінше азапқа лайық болып аспандардың есігі ашылмай қалатын, бұл ұсақ хадистерді білет жамағат. Бізге қажет нәрсе мына нәрсе. Бізде кей уақыттары діннен алыстау жамағаттарымыз және қайтыс болған кезде құс келсе, терезеден құс кіріп жатса, мә бір кептер құс, мысалы бұл менің әкем шығар, кеше апарып көмебек, өздігінен өзі үйге кіріп шолып жүр деген сияқты. Немесе басқа көбелек бірдеңені көріп сөйтіп қиялдап жүрген қазақ мұсылман бауырларымыз да бар. Бұл діни сенімнің, білімнің аздығынан біріншіден, екіншіден адамның рухы басқа бір неге айналмайды. Бұл буддизм сияқты адасқан топтарда бар, басқа діндердің сенімінде бұл нәрсе бар. Бірақ бұл логикамен де, Құран сүннетпен де қате екендігі дәлелденген нәрсе. Адам дүниеге бір ақ рет келеді. Әкесін, бауырын, анасын қимағаннан кейін әртүрлі бір әртүрлі қиялға кетеді, жақсы көргендігі үшін, жақсы махаббат деген сондай шексіз нәрсе ғой. Сол үшін бірақ жалпы енді Аллах тағала білім жаратқасын, сенім жағынан үйреніп алу керек. Енді сол нәрсені қалай түсінеміз? Мысалға айтады, бейсенбі күндері иіс шығарамыз, жаңағы ата бабаның аруағына дейді. Негізі мына нәрсе бар,
İs шығарудан мақсат негізі истің дым маңызы жоқ. Тамақтың исінің дінімізде қатысы жоқ. Бұл сөздік менің түсінігім бойынша өзімнің жеке пікірім. Қолданыс ретінде қолданып, біздің тарихымызда 70 жылдай, 100 жылдай діннен алыстатты бізді. Сол кезде сол сөздің тікелей мағынасына біздің ата-бабаларымыз, қазіргі ағаларымыз, үлкен кісілер мән беріп кеткен сияқты да діни білімсіздігі болғандығы үшін. Себебі истен мақсат ол жеті шелпек немесе жеті нан пісіріп садақа беру. Оны садақа мақсат. Яғни жеті нанды садақа етіп таратып, сол әке-шешесінің марқұм болған туысқанының рухына бағыштау сауабын. Нан пісірдің бе деп айтпай, іс шығардың ба? Үйіңе бір іс шығардың ба деген сияқты. Нан пісіресің. Ал соны тікелей түсініп, үйде іс шығарасың, сол іске деп жаңа сіз айтқан сияқты жақсы көру себебімен әрине, бірақ орынсыз, орынсыз қате пікірге кетеді. Әруақтар сол исті сезіп үйіңе келеді екен деген сияқты. Әруақтар үйге келмейді. Біздің шариғатымызда ғалымдардың бәрін айтқандығы, әруақтар үйге келмейді, терезеден қарап сығаламайды. Бірақ не істейді? Дәметеді деген бар қазақта. Дәметеді деген сөз сауап үміт етеді ұрпағынан. Дұға күтеді. Сосын келеміз. Ол сұраққа келіп өткен бұл. Не пайда береді дегенге тақырыпқа келеді. Енді өте керемет жалпы талқылау. Бір сұрақ. Аруақтар естей ма деген тақырыпқа келді. Бұл енді біздің қоғамда трендовый сұрақтардың бірі. Дұрыс айтасыз, бұл сұраққа негізі көптеген ұстаздарымыз бәрі жауап беріп жүрген тақырып қой негізінде. Бұл бір аруақтар естейді ма деген кезде өзін зиярат етіп келген. Біз қабірге мысалы туысқанымызға, досымызға барамыз зияраттап, иә. Барған уақытта солар бізді тани ма деген тақырып. Яғни біз қабір басына бардық бір ағайынның. Олар бізді сезініп жатыр ма, біле ма деген сұрақ. Енді бұл нәрсені... Дұрыс осылай қойу керек дейсіз ғой, яғни сезе ма, біле ма, тани ма, ағайындары... Сәлемін естиді ма қабір басына барған кезде. Біз енді бір сұрақ сұраймыз ғой, естиді ма деп қоямыз. Енді сол нәрсеге мысалға айтылған уақытта кейбір жаңағы бауырлар бір шошынып қарайды. Біз басты айтып өттік. Рух, әруақ деген бір ширк бидағат емес, уахабизмнің өзінің кітаптарынан айтамыз дедік. Бұл бар нәрселер. Бұл ширк ретінде жек көретін тақырыптар емес. Бұны білмеген соң надандықпен сол әрекетке барады. Біріншіден, әруақтар, яғни қабірге біз барған кезде зиярат етіп, оларды өзін кім зиярат етіп келіп тұр және сәлемін естиді. Бұған осы Ибн Қайым әл-Джаузия рахмаулла өзінің Рух атты кітабында бүкіл сәләф салих, сәләф салих дегеніміз уахабистеріміз алдыңғы буынында өмір сүрген үлкен ғалымдардың заманы. Сәләф салих дегенге бізде қазақта сөз бар ғой, бұрынғылар деген. Бұрынғылар. Бұрынғылар айтатын. Үш ғасыр, алтын ғасыр. Сөйтеді ғой, бұрынғылар айтатын еді деген сөз бар ғой. Алдыңғы буын ғой. Солай түсінейік. Соларды ижмақ жасаған, өзіне қабірді зиярат етіп келгендерді еститіндігіне ижмақ жасаған дейді. Бір ауыздан келіскен сәләф салих ижмақ жасаған дейді. Талас жоқ дейді бұған. Ибн Қайым әл-Джаузия 9-шы бетінде айтады кітабын 9-шында. Ва сәләф муджмиун әлә хәдә. Өйткені сәләф бұған ижмақ жасаған неге? Уақат татауарат әл-әсәр әнухум би әннәл мәйт яғрифу зиярат әл-хайй иллаһу ва йәстәбширу би. Өйткені қабірді зиярат етіп келген кезде оны еститінің сәлемін жауап беретіндігін сүйіншілейтіндігі жайында хабарлар мутауатир дәрежеде. Мутауатир дегеніміз 40-тан көп сахабаның риуаят етуі мысалы. Өте мәшһүр, белгілі. Ең бірінші дәлел ретінде айтатынды, өзі сол кісі ғалым өзінің кітабында мына нәрсені мысалға келтірді. Сахи Бухари мен Сахи Муслимде өткен хадис. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Бәдір шайқасында шайқасы бітеді. Сол кезде мүшриктердің денесін Қулайб деген құдыққа лақтырғызады. Қулайб деген құдыққа лақтырған кезде бәрін жинап лақтырып жатқанда пайғамбар сасам былай деп айтты дейді. Аттарын айтып, пәленшенің баласы түгенше, пәленшенің баласы пәленше, сендердің құдай деп тапқандарыңнан уәделерін хақ екенін көрдіңдер ма дейді. Олар пұтқа табынды, пұтқа сиынды, сендер құдай жоқ қой, олардың өтірік нәрсеге сен. Соны көрдіңдер ма деп сұрады дейді. Енді өздерің жетті ма деп тұрмайды. Ал мені жаратқан Раббымның уәдесін көрдім деп айтты дейді. Хақ екен көрдім дейді. Сөйтіп сөйлеп тұрған кезде Омар радиаллаһу қасына келеді де, ей Расулалла, Алланың елшісі, сен бір жоқ болып кеткен қауымға ма сөйлеп жатсың дейді. Таң қалады, өліктерге сөйлеп жатсың ба деп. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, мені пайғамбар ретінде жіберген Аллаға ант етейін,
Бұлар сендерден көрі анығырақ естиді дейді. Би асма ламма акулу минхум ма антум би асма ламма акулу. Оларға менің айтып жатқаным сендерден көрі олар жақсы естиді дейді. Валякиннахум ля йастатиуна жауап. Олар бірақ жауап бере алмайды. Ең бірінші хадис осы хадис дәлел болады дейді. Қайтыс болған адамдар қабір басында өзіне келген адамды еститіндігіне. Және біз білеміз, қабірдің басына адамды көміп кеткеннен кейін кетіп баратқан аяқтарын дыбысы естіледі деген хадис бар. Осы хадисті алға тартады. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның осындай хадистерін риуаят етіп келіп, және істейді, саляф салих ижма жасаған деп түсіндіреді. Бұл кітап бастайды. Уахабизм бүкіл шейхтары мойындайды бұл кітапты. Амал жоқ мойындайды, өйткені үлкен ғалым. Айша анамыздан жеткен хадисте былай деп айтады. Бір кісі мә мин раджулин язуру қабра ахихи ва яджлис индаху илля станаса бихи ва рад алейхи хатта яқум. Бір кісі өзін танитын бауырын зиярат ететін болса, оның басында отыратын болса, ол бауыры оның келуімен қуанады дейді. Және оған кеткенге дейін жаңа сәлеміне жауап береді дейді. Және дәлел қылатын тағы бір нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қабірге барған кезде не деп амандасты? Ассаламу алейкум я ахлил қубур. Ей қабір иелері, Алла тағаланың сәлемі сендерге болсын. Осы жердегі ассалам алейкум кум жалғауы мұхатапқа арналады дейді. Мұхатап деген сөз, өзіңіз білесіз, арабшада қасыңда отқан адамға, қарама қарсы адамға кум, сендер, ассалам алейкум дер деп соларға көрініп тұрған сол сөзді қолданды дейді. Бірінші кезекте. Егер ол сөзді қолданбай, хум деп қолданар еді. Егер алыста болса, естімейтін болса дейді. Екіншіден, сол хадистің жалғасында келеді, сендер де біздей болыңдар, біздер де сендер де боламыз деп айтқандығы турасы. Бұл хадистер жаңағы Ахкамул Маута деген Абдул Вахабтың кітабында да өтеді. Осы айтып отқан хадис, қолайып шоңқорына жинауы, осы кітапта өтеді, жаңа 100 беттік кітапта. Олардың осылай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сөйлескендігі турасында. Осы хадистер айтылған бүкіл хадис осы кітапта да өтеді. Яғни қарапайым біз қазір өзіміздің ата бабамыздың басына барсақ, жаңағы дұғамызды айтсақ, олар қуанады, осы кітапқа сай жауап береді, жауап береді сәлемге дегендей ғой да. Иә, сәлеміне жауап береді. Бұл біздің дінімізде анық дәлелдермен келген мәселе. Енді осы нәрсеге мысалға қабірдегілердің естімейтіндігіне туралы, мысалы қазір діни сауаты жоқ, бірақ TikTok-та басқа жерде ғалым болып фәтуа беріп жатқан адамдар бар. Өзі оның маманы емес. Енді неге олар өлілер естімейді деп айтты? Біз айтып отырмыз. Біріншіден 13-ші ғасырда өмір сүрген Ибн Қайым әл-Жаузия, бұны бүкіл Сауд Арабиясы жақтары мойындап отыр. Кітабында ашық айтып отыр еститіндігін. Екіншіден оны мойындамасаң, онда Мұхаммед Абдул-Вахабтың өзін мойындайды олар. Қанша не істесең де оны ғалым ретінде мойындайды уахабизм ағым. Мұхаммед ибн Абдул-Вахабтың өзінің кітабында осы хадистерді келтіріп отыр. Бар екендігі турасын. Енді надандары не дейді? Діни сауаты жоқ. Сен өлілерге естірте алмайсың. Өйткені өлілер естімейді дегенге дәлел ретінде Нәміл сүресінің 80-ші аяты және Фатыр сүресінің 22-ші аяттарын келтіреді. Олғандай мәтінде? Нәміл сүресінің 80-ші аятында Алла тағала былай деп айтады. Астағузубилла. Иннака ля тусмиул маута. Шынында сен өліктерге естірте алмайсың. Ақиқат айтылғанда бұрылып қашқан саңырауларға да дауысыңды естірте алмайсың деген аят бар. Ал Фатыр сүресінде уама анта бимусмиу ман фил қубур. Сондай ақ тірлер мен алдыңғы аятын қазақша мағынасы тірлер мен өлілер тең болмайды, расында Алла ақиқатты қалаған құлына естіртеді. Ал сен уама анта бимусмиу ман фил қубур, қабірлерде жатқандарға еш нәрсе естірте алмайсың. Ашық айтып тұр, сен өліктерге естірте алмайсың және қабірде жатқандарға естірте алмайсың. Енді осы аятты алға тартады да, жаңа сәләфтің ижмақ еткен фатуасын, көзқарасын жоққа шығарады. Сен қабірге, олардың уахабизмде жүргендер ата бабасының жаңа аруағына барып құран бағыштау немесе басқа олар құрмет көрсетудің өзін дұрыс емес, дінде жоқ нәрсе деп ойлайды, бірақ шейхтар рұқсат беріп отыр. Бірақ осы аятты ғалымдар қалай түсінген, тіпті сол уахабилердің шейхтары қалай түсіндірген? Біріншіден бүкіл тәфсірлерде, мысалы Ибн Кәсір рахималлахтың тәфсірінде былай деп айтады осы аятқа байланысты. Көзі көр соқырмен көзі көруші тең болмайды.
Алла тағала аяттың басында мысал беріп отыр. Бәлкі арасында көптеген парық бар. Және қараңғылық пен жарық нұрда тең болмайды. Сол сияқты тірілер мен өлілер де тең болмайды. Міне осы мысалдарды Алла тағала иман етушілерге берді. Өйткені иман етушілер тірі, ал кәпірлер өлі іспеттес дейді. Бұл жердегі өлілерге естірте алмайсың дегенде тәфсір ғылым бүкіл муфассирлер пайғамбарымыз сосын міндетіне дінді жеткізу. Дінді жеткізіп, насихатта уағыздаған кезде кімдер тыңдамады? Мүшриктер. Құлағын жауып алды, не істеді? Сол мүшриктер жүрегі өлі олардың. Өлілер, тірі өлі. Оларға өліктер сияқты сенің дағуатың, сенің дінге шақыруың, таухидке шақыруың оларға пайда бермейді. Бұл рух әлеміне біздің бана қайтқанның бір қатысы жоқ деп тұр ол. Иә. Солай ғой. Иә, оған қатысы жоқ. Қатысы жоқ айтады. Бұл тірі жүрген кәпірлердің мысалдары дейді. Бүкіл тәфсір кітаптарын қараса болады. Сосын кейін жаңағы екінші аятта Фатир сүресінің 22-ші аяты. Қалай өлілер кәпір болған кезде тура жолды және оған шақыруды қабірлеріне барғаннан кейін де естіпейді. Пайда көрмейтіні сияқты олар мүшриктер үшін қасірет бар. Сен оларға жәрдем бере алмайсың, әрі тура жолға сала алмайсың. Яғни өлілерге пайдалы істі айтқаныңмен ақиқатты жеткізгеніңнен олар оны атқаруға қауқарсыз болғаны сияқты, кәпірлер де қабірде жатқан қауқарсыз мәйіттер сияқты. Оған ешқандай пайдалы затты есірте алмайсың. Бұл аятта кәпірлерге қатысты ма? Бұл да кәпірлерге қатысты. Яғни қабірде жатқан шын мәнде сен тұрып қабірдің басына барып, ей пәленше иман ет, дінге кел деп айтқан пайда бере ме? Өліп кеткен адам үшін пайда бермейді. Мүшриктердің жүрегі сол қабір басына барып дағуат еткенің сияқты. Ибн Касир рахмалла, бұл да Ибн Қайма кімнің Ибн Тайми рахмаллахтың шәкірті, Ахлі Сүннә уәл Жамағаттан болған, Ашари ақидасында болған кісі. Енді осы кісі осылай тәпсірлеп отыр, атақты тәпсір. Сосын осы аятты осы Ибн Қайым әл-Джаузия рахмалла 52-ші бетінде түсіндіреді. Ибн Қайым әл-Джаузия, сен қабірдегілерге естірте алмайсың. Фатир сүресі 22-ші аят. Бұл аяттың мақсаты мынаны білдіреді дейді. Қалай қабірдегі өлілерге өзіне пайда беретін нәрсені сен естірте алмағаның сияқты, жүрегі өлген кәпірге өзіне пайда беретін нәрсені сен естірте алмайсың. Әлбетте бұл аятты Алла тағала қабірдегілердің еш нәрсе естіпейтінін мұрат етіп тұрған жоқ. Себебі олардың еститіндігі жайында мутаватир хадистер бар дейді. Кәпірлердің деңгейін түсіндіріп отыр. Хидаятқа шақырғандығы естіпеуі. Және жоғарыдағы аят. Оны да Ибн Қайым әл-Джаузия былай деп түсіндіреді. Кереңдер мен өлілерге естірте алмаудан мұрат болған нәрсе екеуіне де естірту мүмкіндігің жоқ екендік. Саңырауға, кереңге сен қанша айтсаң естірте алмайсың. Яғни жүректері өлген оларға, кәпірлерге қалай керең саңырауларға естірте алмағаның сияқты, оларға да естірте алмайсың. Міне осы ақиқат дейді. Бірақ та қабірдегі мәйіттер естімейді дегенге келмейді деп тағы түсіндіріп кетеді Ибн Қайым әл-Джаузия. Шүкір ұстаз, мына жерде мен қоса кетерім былай ода, сонда жалпы адамға өте маңызды бұл өмірден мұсылман болып дүниеге өту. Ол дүниеде мұсылман болып өтсе, соны тырысса Алланың қалауымен, оған тіпті бұл дүниеде өтсең де пайдасы бар деген сөз ғой да. Бауырларың саған, балаларың, ұрпағың саған садақа жасайды, жақсылықтар істейді, артыңнан барады да, ести аласың деген сияқты да. Сол енді жаңағы нені қорытындылап жүрмін, имам Құртубидің тәпсірінде де солай келеді, солай түсіндіреді. Енді бұларды мойындамаса Шейх Хусеймин дегенді мойындайды. 20-сы өзіңіз білесіз, 20-шы ғасырда Мұхаммед ибн Абдул-Вахабқа негізінде адал болған кісі осы кісі. Тікелей кәпірге шығарады, намаз оқымайтындар. Тіке соның кітабын амалы жасаған. Шейх Хусеймин бұл Нәмін сүресінің 80-ші аятын былай түсіндіреді. Бұл аяттағы мұрат еткен мағына жүректің өлі болуы. Себебі тікелей өлілерге айтылды десек, сен барып өлілерге пәленшенің баласы пәленше, Аллаға ғибадат қыл, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға иман ет, Алладан қорық десең, өліге пайда береді ме? Пайда бермейді. Тасқа айтып пайда бермеген сияқты. Күмән жоқ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Бәдір шайқасында мүшриктерді Құлайбқа лақтырып былай деді. Сендер иман еткен құдайларың уәделері ақиқат болды ма? Ал мен иман еткен жалғыз Раббымның уәдесі ақиқат екенін таптым дейді. Шейх Хусейминнің өзі бұл аяттарды қазіргі TikTok-та немесе басқа әлеуметтік желіде фатуа беріп жүрген діни білімі жоқ тікелей аятты алып алып қабірдегілер естімейді үгін беріп жүргендер негізі Алладан қорқу керек. Ешбір ғалым оны тікелей мағынада түсіндірмегендігін осы дәлелдерден көре аламыз. Енді бағана айтып отқан бұдан артықса қандай дәлел керек дейсіз? Тәпсірді нені қарау керек, кез келген аяттың түсу себебін, мақсатын деген. Бауырлар соған қатты мән беру керек, жаңағы тәпсірлерге
аят мағынасы кейде басқаша болып тұрады. Оны оқысаң, тапсырын оқысаң, тіпті басқа себеппен түскен деген сияқты. Өте сақ болу керек. Енді мына рухтар әлемінде мысалға бұл кісі мысалға Ибн Қайым әл-Джаузия рахмалла өзінің кітаптарында мына нәрсені талқылайды. Тірілердің, тірі жүргендердің амалдарының қайтыс болған адамдарға көрсетілетіндігі жайында. Қандай қып? Қайтыс болған адамдарға ұсынылады деп айтады. Тоғырады. Яғни, бұл өмірден өткен кісілер, біздің амалдар, біз тіріміз ғой енді қазір. Біздің амалдар ұсынылады, көрсетіледі деген. Нақты біз ондай риуаят бар, хадис бар, бірақ біз дәлше оны былай айтқан кезде жалғастырып, қиялдап кетпеуіміз керек. Мен үнемі әкем көріп тұр, атам көріп жоқ. Бірақ біздің кейбір амалдарымыз оларға ұсынылды. Біз білмейміз оны, Алла Тағала қай амалдарымызды ұсынылып көрсетіліп отқан. Мысалға, ал мысалы? Мысалға осыны, бұл бағанағы нәрсеге, рухтар келеді деді ғой. Қазақта кейін кезде сондай түсінік қалыптасқан, рухтар үйге келеді деген. Негізі келмейді. Төртінші күн сайын келеді деген бар ғой бізде. Келмейді, керісінше оларға амалдар ұсынылатындығы жайында бар. Ұсынылады. Оның қалай ұсынылатынын біз түсінбейміз. Бірақ хабардар бола алады. Мысалға, бұл хадисті тағы да айтам, Ахлі Сүннет уәл Жамааттың бәрінде кітаптарында бар, мойындалған нәрсе. Енді уахабилер бұны мойындай ма, соған тоқталайық. Мысалға Ибн Қайым әл-Джаузия рахмаллахтың өзінің кітабында өзінің кітабының 25-ші бетінде осы нәрсені риуаяттап келтіреді. Инна нафсул муъминида қубидат талаққаха ахлур рахма мин индиллахи кама талаққал башир фид дунья. Мүминнің рухы алынған кезде оны рахмет әхлі, рахмет періштелі алып, не істейді, дүниеде сүйіншілеген сияқты оны сүйіншілейді дейді. Фаякулун анзыр ахакум хатта ястарияха фаинна укана фикура. Осындай хадис, яғни сен айтат дейді жаңағы. Сүйіншіліп, не істейді, осы мағынада тағы бір хадистерді келтіреді. Бұл хадисті Ахкамул Маутада, Ахкамут Тамани Аль-Маута, Мухаммед ибн Абдул Вахабта келтіреді. Сол бұл жерде де оған да тоқталып кетейік. Былай келтіреді. Уәли ибн Мубарак ва ғайруху анху. Ибн Мубарактан басқаларынан істеді риуатталған. Инна амалукум туғраду аля маутакум. Шын мәнінде сендердің амалдарың қайтыс болған мәйіттерге ұсынылады. Көрсетіледі, ұсынылады. Фаясурруна ва ясауна ва якул: "Аллаһумма инни аузу бика ан аъмала амалан нәрзи бихи Абдуллах ибн Раваха". Яғни осыдан түсінетініміз, тірі адамдардың несі, амалдары өлі қайтыс болған адамдарға ұсынылатындығы жайында келеді. Мысалға тағы бір хадистеріне келеді. Адамның рухы қайтыс болған кезде мүминнің рухы не істейді? Жаңағы сол әлемдегі, жаңағы сол әлемде, рухтар әлемде жатқан ұрпақтары көрсетілетіндігі және де сол үшін дұға жасайтындығы. Яғни өлі марқұмдар бізге дұға жасайды. Тірі жүрген, егер жақсы амал көрсе, жалғасуын, күнәлісі көретін болса, сол күнәден тыйылсын деп дұға жасайтындығы келеді. Осы кітапта да бар. Бұны толық ақтарып оқимын дегенге ешқандай проблема жоқ. Қарасын, бәрі түгел жазылып тұр. Қазір енді уақыт әрқайсысына тоқтала берсек, уақыт кетеді. Қысқаша бар екендігін айтып отырмын. Бұл қазақта мынандай сөз бар. Өліден қайтыс болған кісілер сендерге шарапат дейсің дейді. Енді қазір қоғам айттық, белгілі бір деңгейге де себепке байланысты сөздер бұрмаланып түсініктер өзгерген, шапағат етсін деп айтады. Негізі өлілер шапағат етпейді, әке шешесі тумады, шарапат етеді. Шарапат деген сөз осы хадистерден алынған болса керек. Яғни ұрпағының кейбір амалдары ұсынылып, содан Алладан жақсылық сұрау мәселесі. Барзақ әлемінде бұл нәрсенің бар екендігін айтады. Үйге келмесе де, үйге келмесе де, не істейді, сондай нәрселер бар екендігін. Шапағат деген сөздің өзі де, ол пайғамбарымызға да тиесілі шапағат бар. Ол шапағатты кең қарай беруге ғой сөзі. Ғалымдарға, әулиелердің, хафыз шаһиттердің шапағат ету, бұл бөлек тақырып болып кетеді. Бірақ шарапат деген нәрсенің шығуы, әке шешең шарапат дейсін ұрпақтарына, бала шағасына шарапат етсін дегеннен мақсат осы хадиске сүйенілген болса керек деп ойлаймын.
Мысалы, кандай информациялар? Үткөнө мисалы кайтыс болгон адамдан мисалы шарапат дейсин дегенде биз эмне түшүнө алабыз будан башка? Оно осулай усунулат дейт. Бирок муну биз кайталап айтабыз карапайым жамаатка. Бул тирі адамдардын амалдары көрсөтүлөт экен деп кыялданып башка бир сенимдерге кирип кетүүдөн кажети жок. Мен үнөмү көрүп тур деген сыяктуу башка да нерсе сыяктуу ойлонууга, улай кыялдоого негизи болмойт. Мисалга жаңагы хадисте сол Ахкамул жаңа Абдул-Вахаптын китабында Ахкамут-Таман аль-Маут китабы 63-чү бетинде болсун тагы да келтирет. Тоорадо амалукум аль-маута. Сендердин амалдарың мәйттерге, яны кайтыс болгон кишилерге усунулады. Фин рау хасана фариху. Жакшы амал көрсө куанат. Я ва ин рау сайиата. Егер жаман амал көрсө калу Аллахумма ражи би. Булай деп айтат, Аллахым onu odan kaytarışı da vaydat dedi. O, osunday akbaratlardın bar ekendigi ahli sünnede bilgili. Bu işkanda şirki bidatka aparat emes, informatsiya akbarat. Bile tura mınalar nege moyunda oytmaydı? Yani, özlerinin kitaplarını okumaydın bop tura. Özlerinin şeyhtarın kitaplarını okumaydın bop tura. Bu aşık sol, jazılıp tura. Mesela karapayım halk, Wahhabilerge rencip jatat da ata oğazın silamaydı. Негизи оларда да ата оğazын силауга байланыштуу акпараттар толуп атыр да. Осылай нелер бар экен. Жалпы башка да китаптар да келет, бирок биз основной болсо эки китапка токтолуп түшүндүрүп отурабыз. Авторитетный өздөрүн мойундайтын китаптар, иә. Мына суракка келсек, жана сиз айтып отурсуз го, не? Энди бул мындай сурак коюудун өзү бир түрлү кызыктоо. Деген менде орну бар деп ойлойм. Оган жооптор китаптарда жооптор болсо, тир адамдардын руху менен өлү адамдардын руху кездешүү. Мындай сурак эч качан менин акылыма келген иш керек. Бул негизи менде бул маселени ошо былтыр мына муфти Хазрет муфтимиздин бир сөзү чыкты го. Жаңагы осы хадистерди айтып өлөрдүн жаңагы шарапат тиеди деген сыяктуу сөздөр айткан кезде жамаатта айкай шуу болуп, былай айткан кезде түшүнүксүз болуп кээ бирөөлөр каршы чыгып түшүнө алмай жатты. Сол кезде издестирүү аркылуу өзүм көзүм жеткен нерселер да, бул нерсенин бар экендиги. Бул сөз бир ширге эмес, бидаат эмес. Тек биз надан, билимсиз болгон соң анан көтөрө алмайбыз да өз кыялыбыз менен. Дин биздин кыялыбыздагы нерсе эмес, Алла тааланын койгон эрежелер, Куран сүннөт аалымдардын түшүндүрүүү да. Энди буган жана сиз айткан маселеге арнайы Ибн Кайым аль-Жаузия рух китабынын 27-чү бетинде сондой такырып койгон. Вахия хал таталакка руах ляхья ва руах ламат амла. Тирилердин рухтары менен өлүлөрдүн рухтары таталакка кездесе ала ма бири бири менен? Көрүшө ала ма деген такырып коет. Булай деп айтат. Энди арабча окуп азыр бир жерин окуп берейин. Шавахид хазихи мас'алати ва адиллатуха аксара мин ан яхсиха илля Аллах тааля ва аль-хисс аль-вақи мин а'дали аш-шухуд биха. Фататалакка руах аль-ахья ва амват кама таталакка руах аль-ахья. Бул кыса айтат. Бул жаңагы тирилердин рухтары менен өлүлөрдүн кездешетиндиги туурасында далилдер Алладан башка эч ким санай алмайтындай деңгээлде көп жана акыл менен сезимде буну растайт дейт. Алладан башка эч ким санай алмайтындай көп дейт рухтары, өлүлөрдүн руху менен тирилердин руху кездешетиндиги. Анан бар да? Кездешет. Бирок бул кай жерде? Филманам түсүндө. Түс бул негизинде былай тил менен айтсак портал иретинде каралат. Яны тирилер менен өлүлөрдүн кездешетин бир биз түшүнө алмайтын бир портал. Мисалга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям деди, үлкен өлүм, киши өлүм бар экендиги жайында айтат. Үлкен өлүм кадимги жанын тапшырып дүйнөдөн өтүү. Киши өлүм не? Уйку. Уйкудан турган кезде кандай дуа жасайбыз? Алла тааланы сыйынабыз, мени өлтүрүп кайта тирилткен деп. Осу уйкуда негизинде бир түс әлемі де бір жаңа Алла тағаланың қалауымен өлілер мен рухтардың кездесе алатынын бір мүмкіншілігі Алланың қалауымен болады бәрлігі. Алла тағаланың рұқсатымен болады. Яғни біз түсіреміз ғой, аруақтарды кезінде кейде көреміз. Атасын көріп жатады. Атамызды көріп жатамыз. Анасын көріп жатады, күйеуін көріп, баласын көріп жатады мысалы. Анау ажырата алмай сол сезімнен шыға алмай жатады түс көріп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көріп жатады. Бұл енді рух кездесті деген сөз. Рух кездесті деген сөз. Рух. Бұл кісі солай түсіндіреді, иә? Иә, бұл кісі жаңа айтып отыр. Өйткені мысалы Құранда мынандай аят бар дейді. Зумар сүресінің 42-ші аятында қазақша мағынасын бірден айтып кете берейік, иә. Өлер уақытта жанды Алла алады, сондай-ақ өлмегендердің жанын ұйқыда алады.
Сосын өлуіне үкім бергендердікін тоқтатады да, басқалардікін бір мерзімге дейін жібереді. Сөз жоқ, мұнда түсінетін елге ғибраттар бар дейді. Яғни, уақыты толғандарды жанын алып қалады дейді. Уақыты толмаған ажалы жәлі жетпегендерді жібереді дейді ұйқыда. Ұйқыда жібереді. Аллаһу йатафалла нуфуза хина маутиха валлати лам тамут фи манамиха. Түсінде өлмегендерді қайта жібереді. Ұстап қалады, қайта осыған бүкіл ғалымдар бұл Алла тағаланың айтып жатқаны түс әлемі жайында айтылғанын айтып жатыр. Яғни түсінде жаңағы ұстап қалатындар ол қайтыс болған адам рухтары, жіберетіндер ажалы толмаған тірі адамдардың рухтары дейді. Сосын мынадай мысалдар келтіреді. Осы аятқа байланысты Саад бин Жабир ибн Аббас радиаллаһу анхудан келеді, былай деп айтады дейді. Маған жеткен хабар бойынша адамдардың рухтары, тірі адамның рухы мен өлі адамның рухы түсінде кездесе алады. Фаятасалуна байнахум, бір-біріне сұрақ қоя алады. Фаямзикуллаху руахул маута, қайтыс болған адамның рухын Алла ұстап қалады. Уйурзилу руахул ахия иля ажсадиха, ал енді ажал жеткен адамның рухын қайта денесіне жібереді дейді. Сонда қараңыз, рухтар әлемінде, түс әлемінде өлілердің рухтары мен тірілердің рухтары не кездесе алады дейді. Садди рахмаллахтан жеткен хабарда мына аятқа байланысты ол кісі былай дейді: тірінің рухы мен өлінің рухы түсінде кездеседі, бір бірін таниды және сөйлеседі. Жаңағы айтқан нәрсені ол кісі де солай түсіндіреді. Енді бұл айтылып жатқан нәрсе Құраннан дәлелмен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисімен келтіріп отыр. Бұл үшін жаңа айтып жатқанымыз осы хадис, осы аятты, осы аяттың беріп жатқан мысалдар Мұхаммед ибн Абдул-Ваххабтың Ахкамы тәмәни әл-маут жаңағы айтқан кітабымыз бар, ода да өтеді. Дәл осы аят, дәл осы түсіндірме ода да өтеді, түс әлемінде кездесе алатынан. Енді мысалға көптеген мысалдар береді, көптеген мысалдар береді. Ары қарай бұл кісі сол сәләф салихтардың заманындағы ғалымдардың басынан өткен оқиғаларды риуаят пен хабарларды жеткізеді. Пәленшенің түгенше, түгеншеден пәлен, хадис риуаят еткен сияқты. Ол кісі ұйықтаған екен, түсінде түс көріпті, түсінде пәленшені көріпті, одан былай деп сұрапты деген риуаяттарды айтады. Мысалдарды өте көп береді. Мына жерде әркімнен келген риуаяттар жеткізіп жатады. Енді осы жерде мысалы бір риуаятты келтірейік. Илтақа Абдуллах бин Салам ва Сулейман Салман аль-Фариси. Салман аль-Фариси мен Абдуллах бин Салам екеуі жақсы дос болған, радиаллаһу анхума. Бұл осы кітаптың 28-ші бетінде, рух кітабының. Екеуі не дейді? Былай деп айтады дейді. Фақала ахадухума лил-ахар. Бір-біріне былай деп айтты дейді. Ин митта қабли фа'алқани фа'хбирни. Егер сен менен бұрын өлсең, екеуі дос қой, онда сен маған өзің жайлы хабар бер дейді. Фахбирни ма лақайта мин раббик, раббыңның саған не жасағандығы жайында, раббыңмен қалай болдың, раббыңмен қалай қауыштың, иә, сол жайында маған хабар берді. Уайн ана митту, егер мен өлсем, қабләка, сенен бұрын, лақайтука фахбартука, мен саған хабар беремін дейді. Әрине, бәрі алланың қалауымен. Фақала лахар, екіншісі айтты дейді, уа хал таталаққал амуат уал ахья, не өлілер мен тірілер тірілер бір бірімен кездесе ала ма не деп сұрады дейді. Сонда қала нәм әруахум фи дженнатин тәзхабу хайзу таша, аруақтар иә кездесе алады, олар жәннаттың бақшаларында қалаған жағында жүре алады, жәннаттың ішінде. Сонда былай дейді, қала фамата фулан фалақайту фил манам, екеуінің біреуі қайтыс болып былай деп айтып түсінде көрдім дейді, былай деп сұрадым дейді. Сен түсінде көріп сұраған кезде фақала былай деп айтады, тәуәккәл уәбшир фәләм ара мисля тәуәккәл қат, былай деп айтады, Алла тағала мені тәуекел еткендігім үшін кешірді, тәуекел ет, тәуекелден артық бір амал көрмедім деп айтты. Осы сияқты оқиғаларды келтіреді. Мысалы біреуіне айтады, мені құтқарған тахаджуд намазы деп айтады, мені құтқарған бір садақам бар еді, берген, түсінде көріп сөйлес, толтырып риуаяттар келтіреді. Бұл енді тәжірибелер ғой. Иә, тәжірибе ретінде осыны кітабында толтырып жазған. Әсер дей ма, иә. Әсерлер сол, соны өзінің кітабында жазады. Бәрекелді. Мынан жалпы аудармасы жоқ па? Қазақша, орысша аудармасы. Қазақша негізі Нұрмұбарак тоғыз ұстаздарымыздан жақында бір кітап шықты, рухтар әлемі деген, қателеспесем.
бизден параллель окуган баурубуз, атын уттур мен устазыбыздын айып этпес. Өзүм Facebook баракчасынан көрүп калдым, чыкты. Бирок осы такырыптардын баары жазылган. Бирок именно осы китеп, дал осы китептин аудармасы бар жогун билмедим. Жалпы энди мындай такырыпта жазылган китептер жалпы менин эстүүм боюнча өтө аз деп эстегем. Көбү кирбейт экен. Көп калымдар негизинде энди бул гайып алем, гайып алем, назик алем го энди булай айткан кезде. Биз сону Куран сүннөттүн шеңберинде түшүнө алсак адаспайбыз да. Энди сурак рух ал маркумдар маркумдар менен кийисе ме? Рухтар ма? Я, рухтар го энди. Я, өлгөн кишилердин өлгөн кишилер рух бири-бири менен кийисе. Биз энди жаңы өлгөн кишиге маркум деп айтабыз го. Мисалга энди өлү адамдын руху менен тирүү адамдын руху түш алемде кездешет дедик го. Энди аян берүү маселеси бар. Аян берүү. Аянга керек. Аян берүү маселесинде негизинде казакка жакын сөз го. Казакта мисалы акем кирди, аян берди, шешем кирди, атам кирди дейт го. Бул назик маселе. Жалпы аян берүү маселеси бар. Бирок бул бар болгонда ошондой риваяттар менен келтирет. Мисалга Ибн Кайым аль-Жаузия 39-нчу бетинде китебинин былай деп риваят келтирет. Мажалис тили Аби Бакр ва Ахмад бин Марван аль-Малики деген кисиден келтирет. Ан Ибн Кутайба ан Аби Хатим. Кутайбадан жана Аби Хатимден келди дейт. Осылай риваятын айтып келет те, былай деп айтат. Харажна биз бир сапарга чыктык дейт. Казакчасын тикелей айта берейик. Биз сапарга чыктык. Жана 3 киси едик дейт, 3 жигит. Арамыздан бирөө уктады дейт. Сол уктап аткан кезде фарайна митлин мисбах хаража мин анфихи фадахала гаран кариба минху. Уктап жаткан жана баарыбыздын мурунунан бир жаңагы жарык сыякты бир не чыкты дейт да, нур жарык. Чыгып жакын жерде үңгүргө кирип кетти дейт. Сүмма ража одан кийин кайтып келди дейт жаңагы. Түтүн калай десек болот, бир мисал жарык бир түтүн сыяктуу нерсе кайтадан муруна кирип кетти дейт. Фастай каза ямзаха важахау. Атып туруп бет аузун сүртө бастады дейт. Сосын былай деп айт. Мен гажайып бир нерсе көрдүм деп айтты дейт. Райту фи хаза лагар. Мен түшүмдө осы үңгүрдөн осындай осындай нерселерди көрдүм деп айтты. Сосын бәріміз бірге сол үңгірге кірдік. Фадахалнаху фаваджна фаваджадна фихи бақияты мин канзикан. Оған жаңағы аталарының қалдырған қазынасын, мирасын сол жерден таптық дейді. Түсінде көріп отыр. Аян беріп отыр да. Енді бұл аян мәселесінде осы кітаптан да? Осы кітапта айтып жатыр. Енді осы аян беру мәселесі дәл осындай оқиғаларды бағана Абдул-Вахабтың кітабында да өтеді. Ол кісінің кітабында да осындай мысалдарды өткізеді, жазады. Енді бұл аянда сақ болу керек болған нәрсе, қазір бақсы балгер, діни маман емес, Құран әріптерін білмейді, Құраннан хабары жоқ, жын әлемімен, кәпір жындармен байланысы бар, шариғи үкім білмейтін адамдарға алданбау керек. Түсінде аян берді деп жатқаны жын болуы мүмкін, кәпір жын болуы мүмкін, өзіне табындыру үшін, сыйындыру үшін. Бұл нәзік мәселе. Жалпы бар ма? Бар. Бірақ бұны ажырату үшін адам діни сауатты болу керек. Үнемі немесе сауатқа жүгіну керек. Немесе діни сауатты адамнан сұрау керек. Және бұндай түстер Алла тағаланың қалауымен илхам ретінде жаңағы жүрекке білінеді, ақиқи түсегені, ақиқи бір түсегендігі білінеді мысалы. Пайғамбарымыз саламды көру деген сияқты. Осындай оқиғаларды не істейді? Көптеп келтіреді осы кітапта. Қандай керемет. Бізгілер енді көбінесе аян дегенде бір чудесалар қалып кетеді. Мына жерде жай қарапайым бір мына жерде мынау жатыр, мына жерде анау жатыр деп ешкімге зиян жоқ не ғой аяндар. Былай айтқанда бізгілер кәдімгідей мен кісенбейтін болып шықтым деп сол жаққа кетіп қалады ғой. Иә, ол сол үшін нәзік мәселе деп айтып отырғанымыз сол діннен адасып кетпеу керек. Жалпы бар ма, бар екендігін түсіндіріп жатқанбыз ғой. Керемет жауаптар, ұстаз, үлкен рахмет. Енді тағы бір сұрақ, жаңа айттық қой, енді рухтардың кездесуі тірі рухта тірі адамдармен, енді марқұмдар мен марқұмдар кездесе ме? Осы сұрақ. Бұл сұрақты да ғалымдарымыз бұл мәселе жайында да айтып өткен. Енді осы мәселе және дәл осы кітаппен тоқталатын болсақ, мысалы анандай нені айтады, тақырып қояды ол кісі. Үшінші тақырып ол осы кітапта 23-ші бетте. Уахия анна аруахил маута хал таталаққа ва татазауар ва татазакарамла. Шын мәнінде
мәйіттердің рухтары, өлген кісілердің рухтары, марқұмдар. Барзақ әлемінде. Барзақ әлемінде хәл тәтәләққа кезема, өтәтә зәуәр, бір-бірімен зиярат етеме, өтәтә зәкәр, бір-бірімен сөйлесеме, еске алама деп сондай тақырып қойған екен. Бұлай деп айтады ол кісі. Уахи айдан мәсәләті шәрифа кабиратул қадари. Бұл шын мәнінде бір шарапат тақырып, үлкен бір қадірлі тақырып дейді. Оның жауабы дейді, әннәл әруах қисман. Рухтарды екі бөледі дейді. Бірінші әруахул муаззиба, азапталушы рухтар, ва әруахул мунъима, екіншісі нығметтелген рухтар дейді. Ал муаззиба рухтар фи шаъли бима хия фихи мин аль-азаб ан таза ан татазар ва таталак. Олар не істейді? Өздерінің күнәләрі себебімен әрдайым азапта болады. Олар таталаққа, яғни кезу, зиярат ету олардан мүмкін емес дейді. Ол әруахул мунъима нығметтелуші әруахтар бар. Әл мурсила, олар мурсила. Мурсила деген сөз босатылған, ғайру махбуза, қамауда емес. Таталаққа кезеді. Кезет дегенде бұны былай түсінейік. Барзақ әлемі ол. Біздің әлемімізді кезет деген сөз емес. Барзақ осы біз отырған әлем сияқты бір әлем. Біз оның дәмін татып, айтады ғой ақидада. Алты нәрсе ұстап көру, иіс сезу, дәм тату, көзбен көру, құлақпен есту. Осындай нәрседен өтпегендік үшін біз оны толық сезіне алмаймыз. Сезіне алмаймыз. Барзақ әлемінде кездеседі, зиярат етеді, бір-бірімен сөйлеседі дейді. Рухтар екіге бөлінеді қысқасы. Азапталушы, нығметтелуші. Азапталушылар олар қамауда, азапта. Нығметтелуші рухтар олар махбус емес, қамауда емес. Яғни, олар бір-бірімен кездеседі. Осындай мүмкіндік тек жаңағыдай нығметке бөленген рухтарға барзақ әлемінде былай айтқанда Алланың қалауымен берілген. Я бұған не дейді? Фатакуну кулли рух рафиқуха аллази хуа аля мисли амалиха. Бүкіл рухтар өзінің амалдарының дәрежесіне сай достарымен бірге болады дейді. Бұған дәлел ретінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір нәрсесін айтады. Құранда Ниса сүресінің 69-шы аятын келтіреді. Ниса сүресінің 69-шы аятында Алла тағала былай деп айтады. أستعوذ بالله ومن يطيع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا كم ديكم الله إتاغات إتسي باغنسا جاني پايغمبارنا باغنسا مني واسا الله جاني پايغمبارغا باغنغندر الله نغ نغمت تندرب قويغان پايغمبارلار من صدقتار من شاهدتار من صالحتار من برگي بولاد ديت قاندي كيرمت قاندي أديمي دوستق ديت بولارد ديت осы аят уа хазихи маия сабитатин фи дунья осы аят осы дүниеге де махсус қатысты иә қатысты уа фи дарил барзах барзақ әлеміне де қатысты уа фи дарил жаза қиямет күніндегі есеп беретін күнге де қатысты дейді уал мару маа ман ахабба фи хазихи дуари саласа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан сияқты кісі жақсы көрген адаммен бірге осы үш әлемде дейді осыны келтіреді және ибн жәрирден риуаят етілген хадисті келтіреді иә бұл не бұл негізі қалай болды бұл оқиға бұл аяттың түсу себебі негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір сахаба ансарлық сахаба жылап келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сұрайды сен неге жылап келіп отырсың неге жылап отырсың неге көңілсің сонда ол кісі айтады мен сені жақсы көремін дейді сондай жақсы көремін сенен алыстап әйеліммен бала шағаммен жүрген кезде сені сағынамын дейді үйге барып келген кезде сағынамын дейді олардың пайғамбарға деген махаббат сахабаларын қатты сағынамын сөйтіп ойландым тафаккүр жасадым мен өлген соң халім қалай болады сені мүлде көрмей қаламын ғой мен егер жәннатқа кіруді алла нәсіп етсе мен тозаққа кетуім де мүмкін бірақ алла тағала жәннатқа кіруді нәсіп етсе мен жәннатты да сені көре алмаймын өйткені сен өзің айтқаның сияқты дәрежеңіз жоғары сіздің мен жәннатты да сізді көре алмаймын ол жәннат ол кісілер сондай расулалла саллаллаху алейхи жақсы көрген жәннатқа кіргеннің ішінде пайғамбарды көре алмауын ойындап тұрды жәннаттың ішінде жүріп сені көре алмай қаламын ғой деп сол есіме түсіп уайымдап былай айтқанда депрессия дүңкіге уайымға кіріп отырмын дейді сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы кісіге сөйтіп айтқан кезде не дейді осы жоғарыдағы аят түсті дейді иә жоғарыдағы аят түсіп және кісі жақсы көрген адаммен бірге болады деп айтады бәрекелді иә
Осы енді зиярат қабірдегі барзақ әлемінде бір-бірін рухтардың зиярат ететіндігі мысалға Исра оқиғасы пайғамбарымыз. Бұнда әхлүссүннет уәл жамағат ғалымдары осы кітапта да ғалымдардың несін келтіреді. Исра оқиғасында пайғамбарымыз әр қабаты аспаннан бір пайғамбарды көрді. Және пайғамбарлармен бірге намаз оқыды. Мұса алейхиссаламды көрді, қабірде намаз оқып жатқанда ашық мәтінде келеді хадис. Демек, барзақ әлемінде рухтар Алланың қалауымен, оның рұқсат еткен, нығметтелген рухтардың ішінде, Алланың рұқсат еткендері бір-бірімен кездесе алады, жаңағыдай қимылда болатындығын айтады. Сол жаңағы оқиғалар дәлел бола алады дейді осы нәрсеге. Бұны Ибн Қайым әл-Жаузиде мына кітабында сол мысалдарды келтіріп отыр. Ибраһим пайғамбарды көрді, Иса пайғамбар, Мұса алейхиссаламды көрді, Адам алейхиссаламды көрді. Барсың, бәрі қазір енді барзақта ғой дейсің. Барзақ әлемінде. Бірақ біреу кездесіп, Расулалла кездескендігін несін айтып жатыр. Қазақ халқының жырларында да келеді. Бір термеде естігенім бар, сен өлсең, өлсең ағайын туысқандарың күтіп алады дейді. Сондай бір мағынада өлең бар да. Алғаш естігенде түсінбей қалдық қой. Барзақ әлемінде қалай күтіп алады деп. Шын мәнінде жаңағы қабірдің азабы ол ақидада өтеді. Нығмет басты айтқанымыз қабір азабы хақ, қабірдің нығметі хақ деп өтеді. Имам Абу Ханиф Фихл Акбар Уасия кітабында да, Имам Тахауидің кітабын бүкіл әхлі сүнна өтеді. Осы нығметтің ішіндегі барзақ әлемі сол нығметтерді солай түсіне аламыз. Жаңағы Алла тағаланың беру нығметін. Бірақ оның қалай жүзеге асатындығын біз сезім мүшелерімізден өтпегендіктен әр нәрсені қиялдап былай деген ешқандай айтуға болмайды. Хабар бар ма? Хабар бар. Бір қалай болатындығын Алла біледі оны. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан риуаяттар келеді. Мағынасы кісі қайтыс болған кезде жаңағы сұрақтан бәрінен аман өтіп Алланың мейіріміне қауышқан кісінің рухы жайында айтады. Қайтыс болған ата бабалары күтіп алады дейді. Сосын бас салып сұрақ қоя бастайды дейді. Пәленшенің қызы тұрмысқа шықты ма? Пәленше бала не істеді деп. Мәтінде солай келеді. Сосын арасын біреу тұр, бұл жаңа ғана бір қиыншылықтан келді, кішкене демалсын деп айтады дейді. Сосын кейіннен сұрайды дейді. Сіз сұрап жатқан кезде бір адамды сұрайды дейді. Пәленше қайда деп. Сонда бұл кісі айтады, ол менен бұрын қайтыс болып кетті ғой, пәлен жыл бұрын деген кезде жаңағы күтіп алған рухтар оның тозақы болғандығын айтады да. Яғни бізге келмеді, тозақы болып кетті деп дұға жасайды дейді да, инна лиллахи Алладамыз деп. Дәл сол мағынадағы хадисті Ибн Қайым әл-Жаузиян кітабында және кімнің Мұхаммед ибн Абдул-Вахабтың жаңағы айтып отқан Ахкамы тәмәния әл-мәуте кітабында дәл осы мағынада айтылған риуаяты бар. Бұны тағы да қайталап айтамыз. Сенім ретінде бізге белгілі болған нәрсе барзақ әлеміне сенеміз, нығмет хақ, азап хақ сенеміз. Бірақ ары қарай қиялданып кетуге болмайды. Бұндай ақпараттар жалпы бар ма? Бар екендігін біз айтып жатырмыз. Не үшін? Өйткені жамағаттың білуі үшін, сауаттылығы үшін. Мұны тіпті уахабилердің өздерінің кітаптарында да жазылып тұр. Бұл білім ретінде бар ма? Бар. Ал оның қалай болып қалай жүзеге асатынын білмейсіз. Қысқаша айтқан кезде Алланың нығметтелген рухтары, күнәсі кешілген мейірімін алған рухтарының Алланың қалауыменен бір бірін зиярат етіп кездесе алатындығы жайында хабар бар. Енді шүкір ұстаз, рахмет жауаптарыңызға. Жалпы бұл тақырыпты ашсақ кете береміз. Қанша бүйік кітап жазылған мысалы да. Енді мынандай сұрақ, біздер тірілер марқұм болып кеткендерге қандай жақсылық жасай аламыз артынан? Қайтыс болған адамдардың артынан баратын жақсылықтар жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Мәшһүр, бәріміз білеміз. Кісі қайтыс болған кезде үш амал үздіксіз артынан баратындығы жайында: жария садақа, пайдалы білім, салиқалы ұрпақ. Осы жайында бар. Енді уахабизм ағымы бұл нәрсеге келіскенімен Құран бағыштауға келіспейді. Әсіресе біздің елде жүргендер Құран оқып сауабын бағыштаудың оған бармайтындығын айтады. Бірақ Ибн Қайым әл-Жаузия рахмулла осы кітабында
Kur'an bağıştaudun savabı baratınığı jayında Abu Hanife Rahimullah'tan dəlil var dedi. Abu Hanife Rahimullah'tan mazhabı, Abu Hanife Rahimullah'tan özü kalgan üç mazhab tek Şafii mazhabının kibir toptarından başkası Kur'an'ın da savabı oğan baradı degen dedi. Oz kitabında bar. Jani Kur'an okuduğun savabının baratındığın birinciden bu kisi özü taldaydı. Kitabının son jak betlerinde özü taldaydı da bundan da mısaldardı beredi. Mısalga Peygamber Aleyhisselam'dan kelip suraydı o. Qajılık jazsam bola ma? Qaysı oğanı kisin? Ораза ұстасам бола ма? Болады деді. Қажылсам бола ма? Болады деді. Негізінде адам, әр адам өзінің амалының иесі деді. Ғалымдар айтады. Осы кісі кітабына талдаған кезде иесі. Бірақ сахабалар арнайы бір Құран бағыштаған жоқ деді негізінде. Қайтыс болған адамдарға арнап Құран бағыштау олай оқығандығы жайында ақпарат жоқ деді. Бірақ зиярат ету, қажылық жасау бұл бар нәрсе. Бұл қалай бар? Сахабалардың сұрауымен бар дейді. Пайғамбар соң өздігінен айтқан жоқ, сұрады, Расулалла саллаллаху алейхи ва саллям рұқсат берді дейді. Ал Құран оқуды әр әрпіне 10 сауап. Әр әрпіне 10 сауап. Ондай болатын болса, Құран оқудың әрбір әрпіне 10 сауап болатын, бұл да жаңағы амал сияқты сауаптыз. Оның иесі өзі онда оны бағыштай алады дейді. Оны бағыштай алады дейді. Яғни солай түсіндіріп бір-біріне ұқсас мүтәмәсіл, бір-біріне ұқсас нәрселер. Бәрі құлшылықтар. Иә, құлшылықтар. Иесі өзіңсің. Бірақ Пайғамбар сәлемнен қажылықты сұрады, ораза, зекет сұрау арқылы рұқсат алып алды. Құран жайында сұраған жоқ дейді де. Сосын локально мысалы былай түсінуге болады да. Сахабаларға енді көбінесе енді баршасына деп мен ойлаймын. Оларға өмір қажылық жасау оңай. Өйткені олар сол жерде тұрады. Иә. Айтқанда ол құлшылықты жасай салу оңай болады болған дұрыс па? Иә, Меккеде бізде мысалы біздің қазаққа ол қиын. Ол тек қана енді әрине самолет бар, жаңадай тур фирмалардан не сатып алсаң да өте оңай шаруа емес па? Сол үшін мүмкін аталарымыз да сол осы құлшылықты ең оңай құлшылықтардың бірі деп таңдаған болар деп кейде қияс жасап. Бұл жерде Аллах әлем, бірақ Ханафи мазхабының толықтай Құранның сауабы барат деген көзқарас дегендігін кітабында келтіреді. Мысалға Аббас ад-Даури деген кісінен риуат келтіреді. Сәлту Ахмад бин Хамбал. Ахмад бин Хамбалден сұрадым дейді. Тухфаду фи қираатил Құран аля қабри шайин. Қабірдің алдында Құран оқу жайында сұрадым дейді. Былай деп айтты, ла деп айтты, жоқ деп айтты. Және уәсәлту Яхия бин Муайн фахадасни би хаза аль-хадис. Муайннан да сұрадым, осы нәрсені айтты дейді. Енді осы нәрсені келтіреді. Қала аль-Хилал, бұл Ибн Қайым аль-Джаузи 15-ші бетінде кітабының. Уа ахбарани Хасан бин Ахмад аль-Варик, хадасани Али бин Муса аль-Хаддат ва кана садуқан, қала кунту ма Ахмад бин Хамбал. Ахмад бин Хамбал мен дос едім. Және бір жерде бірге болдық дейді. Уа Мухаммад бит Қудама аль-Джаухари болды дейді. Бір жиназада, фи жаназатин. Кісіні көміп болғаннан кейін бір көзі соқыр кісі отырып Құран оқи бастады дейді. Оған Ахмет былай деп айтады. Тоқтатты дейді. Шын мәнінде сенің қабір басында Құран оқуың бидағат деп айтты дейді. Сосын кейін иә, бидағат деп айтқан соң фаламма харажна мин аль-мақабир, қабірден шыққаннан кейін жаңа досы Ахмет бин Хамбалге былай деп айтты дейді. Мухаммед бин Қудама былай деп айтты дейді. Иә, Абу Абдуллаһ, Абдулланың әкесі. Сен Мубашшир әл-Халаби жайында не айтасың дейді. Адам жайында сұрап отыр ғой. Ол айтады, сиқа дейді. Бұл адам сенімді. Ғылыми сенімді. Катаб туаның үшайын, сен одан бірдеңе жаздың ба деп Ахмад бин Хамбалден сұрайды. Иә деп айтты дейді. Фәхбарина Мубашшир әне Абдуррахман бин әл-Айла әл-Джалладж әне Абихи әл-Джалладж деген кісіден оның әкесіне риуат етілген нәрсені ол маған айтты. Және өсиет етті. Иза дуфина, бір кісіні көмсеңдер, көмілген кезде ан яқра айнда раси би фатихатил бақара ва хатамтуха. Және бір кісіні көмгеннен кейін фатиханын бастап бақараны толықтай оқып хатым еткендігі жайында. Осы нәрсені мен естідім деп айтты дейді.
Birinci сұрау болды Ахмад бин Хамбал. Пәленшені мойындайсыз ба? Иә, сиқы алдыңыз ба, жаздыңыз ба? Жаздым. Сол кісінің пәленшеден, иә, пәленшеден, түгеншеден сол кісіден бұлай риуат етті. Ол кісі осылай-осылай пәленшені көмген кезде басында Бақараны толықтай хатым етіп оқып, сауабын бағыштағандығы жайында айтты деп айтады дейді. Сонда Ахмад былай деп айтты дейді. Фарджи уақыл ражул яқыра. Онда барыңдар, бағанағы соқырға айтыңдар, қайтадан қабірдің басына барып Құран оқысын деп айтты. Бұны қысқаша түрде бізде мүфтияттық сөздеріміз бәрі жеткізіп жүр. Ахмад бин Хамбалдың осындай бір көзқарасында бар екен, бірінші тыйып, кейін рұқсат еткендігі. Абу Ханифа мазхабында бар. Енді мынандай нәрсе айтады. Хасан бин Саббах деген Аз-Зағфирани айтады. Сәлту әш-Шафиия ан қираати әндил қабр. Қабір басына Құран оқу жайында имам Шафиидан сұрадым дейді. Ол айтты: "Ла баса биха", ода тұрған еш нәрсе жоқ деп айтты дейді. Еш нәрсе жоқ ода тұрған. Ханафи мазхабында толықтай болады. Енді бір қызығы, сол Ахкамул Маута Мухаммед бин Абдул Уахабтың өзінің кітабында хадистерді риуаят етіп келіп, мына бір хадисті көріп қалдық. 75-ші бетінде. Ва ахраджада Саад аз-Зинджани деген кісіден, ана Аби Хурайрата, Абу Хурайрадан жеткен хадисте, "Мен дахалал муқабир", кімде-кім қабірге кірсе дейді. Сумма қара аль-фатихат аль-китаб, сосын фатиха оқса, уақул ху аллаху ахад, сосын құл ху аллаху ахадты оқса, уәл-хакму тәкәзір, әл-хакму тәкәзір, тәкәзір сүресін оқса, сумма қала, сосын былай деп айтса, инни жаалту сауаба ма қараату мин кәләмик, мен өзіңнің кәләміңнен пайда болған сауапты жасадым дейді. Кімдер үшін? Ли әхлил мақабир, осы қабірде жатқан мен әл-мүминин әуіл-мүминат, мүмин еркектер мен әйелдерге жасадым, жолдадым деп айтса дейді. Кәну шуфаа ләху илә Аллаһи тәғала, осы амалы жаңа қабірдегілер үшін Алла алдында шапағатшы болады дейді. Ахкамул Маутада тікелей Құран оқып, именно қай сүрелерді оқып қабірді бағыштау керек, бұл кісі фәтуа беріп тұрған жоқ, ақпарат бар ма, бар екендігін айтып жатыр да. Сондықтан былай айтқан кезде уахабилердің өздерінің шейхтарының кітабында қабір басына барып Құран оқу жайында риуаятты келтіріп отыр. Және бір хадисінде мына нәрсе айтады: "Мен дахала сул бетте, мен дахала ал-мақабир, кімде-кім қабірге кірсе, фақара сурати ясин, ясин сүресін оқса, халафаллаху анхум, хафафаллаху анхум, Алла тағала сол қабірдегілерді жеңілдетеді азабын. Уакана ляху би адади мен фи хасанат", және сол Құран оқыған адам үшін қабірде қанша кісі жатса, сонша сауап жазылады дейді. Ясин сүресін оқыса қабір басына барып. Бәрекелді, қандай керемет ақпараттар. Ол тікелей сол кітаптарында да Құран бағыштау айтылып жатыр да, мысалға. Онда неге шулап жүр деген сұрақтар бар. Енді ол надандық, білімсіздігі олардың. Алла разы болсын сізге, керемет жауаптар алдық деп ойлаймын. Енді бұл тақырыптардан тыс мен өзімнің жаңағыдай келген қонақтарға қоятын сұрағым бар. Бұған ешкім дайындалмай келеді деп ойлаймын, бірақ енді жүрегінде бар нәрсе деп ойлаймын бұл жауап. Шүкір ұстаз, сіз үшін пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам кім? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл бүкіл иман еткен мұсылмандар үшін ең бірінші орындағы үлгі алатын адамы деп ойлаймын. Енді шынында да күтпеген сұрақ. Ол кісіні мысалға қиямет күнінде шапағат етуі, ол кісіні көру деген сияқты нәрселер кез келген иман еткен адам жүрегінде болу тиіс нәрсе ғой. Қол жетпес арман ғой былай айтқан кезде. Алла тағала соны баршамызға нәсіп етсін деп сұраймыз Алла тағаладан. Енді Расулалла саллаллаху алейхи уассаламды дым болмағанда түсімізді көру нәсіп етсін. Айттық қой жаңа түсте рухтар кездесе алады дегенді. Алла тағала баршамызға нәсіп етсін иншалла. Сол Алла разы болсын. Осымен біздің подкаст тамам. Баршаңызға Алла разы болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.